Армысыз құрметті көрермен, кезекті жаңалықтар легіне береміз. Дәстүрлі әнші халық арасында кеңінен таралған Ақтілек Көкшетел әндерінің орындаушысы Ғалымжан Жолдасбай Алматыға қоныс аударды. Араға 10 жыл салып, алып шаһарға оралу себебін әншінің өзінен сұрадық. Алматы қаласы әуелінде алыс емес. Бұл осы қалада оқыдым, білім алдым. Қазақ ұлттық консерваториядан өнердің ортасы болған соң Алматыға келдім деп өзімнің қадамымды басып келдім. Тұғырымды тіктім, қазығымды қақтым деп ойлаймын. Қазіргі таңда өнер жұлдыздары әлеуметтік желілерде белсенді. Алайда бұл белсенділік Ғалымжан Мырзаның парақшасына қатысты емес. Оның себебін әншінің өзі айтты. Себебі мен осы күнге дейін Instagram парақшасымен жұмыс жасауды білмеппін. Яғни нақты жұмыс жасауды. Енді Құдай қаласа алдағы уақытта нәтижемді көресіз деп ойлаймын. Осы жылдан бастап осы сіздің айтқан сұрағыңызға, сауалыңызға жақсы жұмыс жасаймыз. Ғалымжан Жолдасбайдың отбасын бірі білсе, бірі білмейді. Әнші жанұясын ел көзінен таса ұстауының басты себебімен бөлісті. Ешқандай себеп жоқ, себебі мен білетін халық біліп алады. Мен өзімнің қабырғаммен деп айтайын, бейнебаян түсіргенде болатынмын бала шағаммен бірге. Енді белсенділігін көрсеткісі келмейді, одан да мені өзің шық, өзің қой, біз артыңызда жүрейік, сенің көрінгенің, сенің шыққаныңды қалаймыз деп тұрады. Енді сабақ денесіменен қалауы болса, әрине көрінетін жерде көрілер. Телеарнаға шығармашылығына қатысты жаңалықтармен бөлісуге келген әнші әндерінің біразы шетелдерде айтылып жүргендігін сөзге тиек етті. Жалпы өнер деген пәк дүние, оған кір жақпау керек. Өзімнің жасап жүрген тірлігіме, өзім жасап жүрген әндеріме ертеңгіде 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін ұялмай қарайтындай жұмыс жасап жатырмын деген ойдамын. Мысалы, өзім дәстүрлі әндер айтам, қазақтың төл өнерін, және де заманның талабына сай қазір композиторлармен де ән алып, ән жазып жүрмін. Бірақ сөзге қатты мән беремін. Мен бұл әнім енді асылдық айтқаным болмас. Әндерім Құдайға шүкір, мына шет мемлекеттерде де аударып айтып жүргендер бар. Бұл қазақ елі үшін, мен үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Мысалға Ақтілек әнім, Көкжөтел әндерім түрік мемлекетінде орындалып жүр. Армансыз адам қанатсыз құс дейді, әлде жасалатын жұмыстарым бар, жасалған жұмыстарым да бар. Жақсы жаңалықтарым көп. Ғалымжан Жолдасбай әлеуметтік желі арқылы танылып, әншілікке бет бұрып жүрген блогерлер жайлы өз ойын ашып айтты. Бағасын халық береді, халық айтса халық айтпайды, бірақ мен өз ойым, мен осы мамандықты бітірген адаммын. Осы мамандық үшін 10 жыл уақытым кетті. Диплом алғанмын. Қазақ ұлттық консерваториясы жыр дәстүрлі әндерді насихаттап жүрмін. Менің бұл өмірдегі миссиям қазақтың төл өнерін заманның талабына сай рухани жаңғыру аясында жеткізу. Әркімнің өзінің міндеті болу керек, талабы болу керек, жасалатын еңбегі болу керек. Әркім өз жолын білсе, кім не істеп жүргенін білсе, болғаны. Арнайы көрермен үшін Ғалымжан Мырзадан қонақ кәде сұрадық. Жақында осы бейнебаян шығарған әнім бар еді. Қазақ дәстүрлі ән. Ғарифолла Құрманғалиев атамыздың әні. Сүйген жер деген. Соның білет қайырмасын айтып берейін. Атың сенің сүйген жар, көңілге шат. Қуанамын көзіме, көрінген сәт ау сүйген жар. Тату сағат әтті күй, асыл боймен ай. Осы өмірге үлгі боп жырлан айға ау сүйген жар. Барын тап өзіңде, браво сөзіңде, жанарың шанып тұр қараған кезіңде. Жақсы жар жанымсың, бақытым барымсың, арманым тілегім бір жерден табылсын. Эстрада әншілері сүйікті көрермендерін таңғалдырудан еш жалығар емес. Танымал әнші хитмен Айқын Төлепберген отбасымен Америка Құрама Штаттарына аттанды. Өнер жұлдызы Майамиде, Лос-Анджелесте, Нью-Йоркте концерт беретінін Instagram парақшасында жариялады.
Халықтың сүйікті әншісі, композитор Марат Омаров та Америка Құрама Штаттарына жол тартып, сол жерде тұратын қазақстандықтармен кездесу өткізді. Әнші кездесудің кадрларын Instagram парақшасы арқылы оқырмандармен бөлісті. Айта кететін жайт, Марат Омаровты ән сапарға Қазақстандағы ақш елшілігі арнайы шақырған. Ол Чикаго, Филадельфия, Голливуд, Майами, Нью-Йорк сынды штаттарында жеке концертін берді. Эстрада жұлдызы Тоқтар Серіков бизнеске бет бұрды. Әнші қосымша табыс көзі ретінде Қазақстанда EJ компаниясының тұсауын кесті. Тоқтар Мырзаға сәттілік тілейміз. Танымал актер, кинопродюсер Нұрлан Қоянбаев Меккеге аттанды. Актер мұсылмандар үшін қасиетті мекенге ата-анасы мен бауырын бірге алып барды. Өнер жұлдыздарының ішінде жуырда Нұртас Адамбай, Дәурен Айдарқұлов, Серікбол Сайлаубекте қажылық парыздарын өтеп келді. Кино және театр актері, тележүргізуші Азамат Сатыбалды Темірбек Шүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ректоры болып тағайындалды. Жұмысына тек сәттілік тілейміз. Бүгінге жаңалықтар легі осындай, Мұзлайв телеарнасы қосулы болсын.